Сәлем, сәлем, қыздар! Бүгін біз ташкентский шай дайындайтын боламыз. Оның құрамына бізге лайм, лимон және апельсин. Бірінші лаймды осылай бөліп аламыз жақсылап, сосын апельсинді бөліп аламыз, содан кейін лимонды бөліп аламыз. Лимонды бөліп болғаннан кейін, осының бәрін бөліп болғаннан кейін, қалағанымызша апельсин саламыз. Әркімде әрқалай, талғамдарыңызға қалай саласыздар. Мен 5 салдым. Енді бал қосамыз. Балымызды 2 шай қасық немесе қалғандарыңызша саласыздар. Мен осындай шайлардың түрлерін алдым. Енді осылай ыстық су құйып, әдемі стақандарымызға құйып, ұсынсақ болады. Өте әдемі шығады. Каналыма подписаться етіп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.